Жалғастырамыз. Жылыту маусымы басталғанда үй өртену, естен улану тәрізді оқыс оқиғалар көбейетіні рас. Оның басты себебі жылыту құралдары мен пешті пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігін сақтамаудан, дейді мамандар. Ал үйіңізге газ кіргізіп береміз деп, ақша жинап алатын монтаждаушы компаниялардың салғырттығы жағдайды тіпті ушықтырып барады. Алматыда Қазтрансгаз аймақ қызметкерлері арнайы рейдке шығып, осындай алаяқтардың әрекетін әшкереледі. Алматылық Толқын Баймұханова балабақшаға газ қостыру үшін жекеменшік компанияға 200 мың теңгесін санап берген. Содан бері 8 ай өтсе де әлі күнге дейін көгілдір отынға қол жеткізе алмай келеді. Басын бастаған жауаптылар күндертеңмен алдап келеді дейді. Ақшаны алдыма жасап берсін, жасаямаса жасай алмаймын деп айту керек қой, мен басқаша әрекет қылам ғой. Е, олай да айтпайды, е, телефонын көтермейді. Мамандар сөзінше тұрғындардың сенгіштігін пайдаланған мердігер компаниялар ақшаны қалтасына басып, газды заңсыз қосып бере салады. Мәселе, мына балабақшаға тартылған газ құбыры талапқа сай болмай шықты. Техникалық шарттарға сәйкес келмеу құрылыс нормаларының сәйкессіздігі анықталды. Қазіргі таңда Қазтрансгаз аймақ Алматы өндіріс филиалы бойынша барлық документтер қабылдандырып, бұл нысанды заңдастыру жүзеге асырылуда. Кейбір тұтынушылар көгілдір отынға заңсыз қосылғанын тексерушілер келгенде бірақ біледі екен. Мұндай рұқсатсыз әрекеттер аптасына бірнеше рет тіркеледі. Газке жазамыз, лицензияларын алып қою жұмыстарын жүргіземіз. Себебі халықтың заң білмеуін пайдаланып, бұл монтаж организациялар ақшаны алып дұрыс жүргізбейді. Алматы қаласында 50-ге жуық газ монтаждау компаниялар болса, газдың заңдарын білмей сенім хат беріп жатады. Сондықтан мамандар үйге дейін құбыр жүргізетін компанияны таңдауды аса сақ болуға шақырады. Мәселен, былтыр 38 үйге көгілдір отын заңсыз жүргізілсе, биыл олардың саны 50-ден асқан. Тұрғындар заңсыз қосылған үшін айыппұл төлейтінде ескергендері жөн. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.